Ассаламу алейкум. Эфирде жаңалықтар. Студияда жұмыс істейтін жарияш азамат Әбілқайыр, сурд аудармада Жанбота Зарсенбаева. Қырғызстан мен Тәжікстан Қазақстанға қосымша 645 миллион текше метр су жібереді. Бұл оңтүстіктегі суармалы аймақтардың мәселесін аз да болса шешуге көмектеседі, дейді экология министрі Мағзұм Мырзағалиев. Дегенмен, арқаны кенге салуға болмайды. Жергілікті шаруаларға жағдайда барынша түсіндіріп, суды тиімді пайдаланудың кестесін жасауға жет. Бір ғана Түркістан облысының өзінде 440 мың гектар егістік бар. Суға деген сұранысты артып келеді. Ал қазір бәрі Сырдария өзеніне құятын Достық, Азақ, Ханым мемлекетаралық каналдарына байланысты, дейді министр. Айта кетейік, биыл Шардара су қоймасына жайылған су көлемі былтырғымен салыстырғанда 550 миллион текше метрге аз. Дарияда бізге келетін 200 метр секундына су келіп отырғанда бізде тапшылық, су тапшылық болмау керек. Дариядан бөлек, менің айтып отқан бұл Жетісай өңіріне Мақтарал ауданына келетін Достық каналы бар. Сол Достық каналдан бізге 50 куб секундына келетін болса, біз өз жағдайымыздан шығамыз. Қазір таңда бізге 70% ғана су беріліп жатыр. Ал Шардара су қоймасына 2,5 миллиард текше метр су жиналмаса, Сырдың төменгі ағысындағы шаруаларға қиын болайын деп тұр. Осы себепті экология министрлігі ауыл шаруашылығы министрлігімен бірлесіп, суды көп қажет ететін дақылда аз егуді ұсынған еді. Сондай-ақ жергілікті билікке егінге су берудің арнайы кестесін жасауды да тапсырған. Сырдарияның табаны көрініп жатқанына да көп болды. Дегенмен азық-түлік қауіпсіздігі үшін аз суды тиімді пайдаланып, егін егіп, өнім алу керек. Осы ретте аймақта бір қатар тың әдіс қолға алынды. Арықта, атызда, суармалы суда жоқ. Бірақ Қаратаудың етегіндегі 600 гектар алқапта мынадай жайқалып, мақсары өсіп тұр. Мұның барсыры аквагель технологиясында, дейді мамандар. Таубетке қар мол түседі. Күзде жерді аударып тастап, ерте көктемде аквагель ұнтағымен бірге мақсары тұқымын сеуіп шыққан. Тек жаңбырдың нәрімен өсіп жатыр. Міне, жаздың алғашқы күнінен ақ шығымын жақсы деп бағалап отыр мамандар. Өткен жылы осы әдіспен бидайда еккен. Бір фракциясы ылғал тиген кезде 400 есе көбейеді өз мөлшерінен. Бидаймен бірге жердің астында жатқан кезде жауын шашыннан ылғал тисе көбейеді, губка құсап. Осындай ыстық кезде ылғалды беріп тұрады. Таубеткейдегі шаруалар егінді күйдірмеу үшін осындай әдісті пайдаланып жатса, Сырдарияның төменгі ағысындағы аудандар сол жаға магистральды каналындағы суды кезекпен пайдалануға көшті. 5 күн бойы біз Қызылорда қаласындағы орналасқан жағы жақын аудандарды жабамыз да Сырдария ауданына береміз. Келесі 10 күндікте, 5 күндікте Сырдария ауданының каналдарын жаба тұрып, Жалағаш ауданына береміз. Келесі 5 күндікте Жалағаш ауданының несін жақын алдарын жаба тұрып, Қармақшы ауданына береміз. Сөйтіп ауыспалы кесте жасаймыз қазір. Өйткені судың қатты тамшылығы. Айта кетейік, өңірде 182 мың гектар егіндік жер болса, оның 67 мың гектары осы сол жаға магистральды су арнасы арқылы нәр алады. Биыл су тапшылығына байланысты өңірдегі күріш көлемі 5 мың гектарға қысқарып, оның орнына суды аз қажет ететін мақсары, бидай, жүгері дақылы егілген. Нұрлан Жақпек, Әлхайдар Тұрлханов, Хабар 24, Қызылорда облысы. Павлодар облысының Успен ауданында 60 шақырым жол жөнделді. Жарты ғасыр бойы жол азабын тартқан тұрғындар енді облыс орталығына қиналмай жетеді. Жергілікті билік бұған да тоқ мейілсіп отырған жоқ. Тағы 4 жолды тақтайда етіп тегістемек. Рождественка Павловка жолы көрші Ресейге тікелей апаратын күре жол. Ол 7 елді мекенді облыс орталығымен жалғайды. Тұрғындар қалаға жету үшін енді ауданды айналмай төте жолмен тіке шығатын болдық деп қуанды. Себебі жол қысқарып, уақыт үнемделеді. Көп жылдардан бері бұл жолмен жүру мүмкін емес болды. Бұл көптен бері бұл жерде мынандай асфальт болмаған. Мұнда жай жабынды болды. Және бұл жерден жеңіл көлікпен жүру мүмкін емес болатын. Для тех же фермерских хозяйств. Фермерлік шаруашылықтар астық, жем, шөп тасымалдайды, ауылға азық-түлік жеткізіледі. Менің ойымша, біз үшін кейбір азық-түлік түрлері арзандайды. Себебі жанармай мен жолға кеткен материалдық шығын үшін қаржы төлейтінбіз.
Жол азабын жүрген білер деген Григорий Стрижак жаңа жол экономикалық жағынан ғана емес, әлеуметтік тұрғысынан да тиімді екенін айтады. Әсіресе ауылдарға жедел жәрдем көліктері тез жететін болған. За ближайшие 3 года мы должны 100%. Біз алдағы 3 жылда аудан жолдарын жаңартуды 100%-ке жеткіземіз. Ауыл ішіндегі жолдар ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша жөнделеді. Жаңа жобамен кіреміз және ауыл жолдарын толық ретке келтіреміз. Дәл осындай жұмыстар Луганск, Константиновка, Богатыр, Қаратай ауылдарында жүріп жатыр. Жоспарға сай жұмыс айдың аяғына дейін аяқталуы тиіс. К концу июня планируем закончить. Маусымның аяғына дейін жұмысты аяқтаймыз. Қазір жолдың жиектерін жөндеу жұмыстары қалды. Жол жаңа технология бойынша салынды. Успен ауданының әкімі Николай Дочконың айтуынша, жуық болашақта аудандық маңызы бар тағы 4 жолдың құрылысы басталады. Қазір тиісті құжаттары әзірленіп жатыр. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Жеңіс Темірболат, Хабар 24, Павлодар облысынан. Тұрмыста шынаяқ сылдырламай тұрмайды. Бірақ шектен шығып, әйел баласына күн көрсетпей жатқандарда қалай тиямыз? Бұларға полицияның да шамасы жетпейді. Өйткені бірер күн қамауда ұстағанмен соңынан босатып жіберуге мәжбүр. Тәртіп сақшылары әйелдерге қол көтеретін еркектердің дені ішімдік ішетіндер екенін айтады. Арақтың буымен не істеп, не қойғанын білмейтін еркектермен полиция қалай күресіп жатыр? Әріптесім біліп қайтты. Бет жүзін көрсетуден бас тартқан бұл келіншек аяғын әлі сылтық басат. Үйіне удай мас болып келген күйеуі түн ортасы соққының астына алған. Еш себепсіз сабап тастапты. Балалары да енесі де араша түспек болған, бірақ шамалары жетпегенге ұқсайды. Можете телесный повреждение еще раз показать? Ага, вот я синяк вижу. Он душил, да, получается? Да, мама проснулась из-за того, что я уже хрипела. Көк ала қойдай болған келіншек жанымызды шүберекке түйіп отырмыз дейді. Күйеуі қазір уақытша тергеу изоляторында. Бірақ ертелігеш босап шыға сөйтіп, қайта келіп берекемізді алат деп азарда безер. Он нас в 4 утра собрал там на диване вот с таким большим длинным ножом и сказал, что он нас всех перережет. Даже если я его посажу, он все равно выйдет и нас всех перережет. Елордада тұрмыстық зорлық-зомбылық әлі де азаймай тұр. Жыл басынан бері 3,5 мыңға жуық осындай оқиға болған. Полиция қызметкерлері күніне 10 қоңырау қабылдаймыз деп отыр. Әлгі басбұзарларды уақытша ғана қамайла түсіп, бір ай жәбірленушіге жол атпайды. 30 тәуліктің ішінде агрессор учаскелік полиция инспекторының бақылауында болады, профилактикалық жұмыстар жүргізеді. Жәбірленушінің еркінен тыс, оны қоңыраумен, немесе жазбаша, ауызша, сөйлесу арқылы, аңду арқылы, ізіне түсу арқылы соның барлығына тыйым салынады. Бұл тәртіпке бағынбай жататындары да бар. Жарты жылдың өзінде 700-ден астам директор келіпті, бірақ әйелдеріне қол көтеруден арланбайтындар айыппұл төлеумен ғана шектеліп жүр, өйткені заң солқылдақ. Дастан Сейілханұлы, Ерзат Сайтхан, Хабар 24. Қытайдағы 3 миллион тұрғыны бар Шиян қаласында газ құбыры жарылып, 12 адам ажал құшты. Тағы 144-ті ауруханаға түскен, 37-сі ауыр халде жатыр. Жарылыс салдарынан 40-қа жуық сауда нысаны қираған. Ауруханалар жарақат алғандарға көмектесу үшін тұрғындардан шұғыл қан тапсыруды сұрап отыр. Ал Колумбияның Байока аймағындағы кен орнында жарылыс болып, 9 жұмысшы қаза тапты. 3 кенші құтқарылған, дәрігерлер олардың жағдайы жақсы дейді. Билік метан газы жарылған болуы мүмкін деп болжап отыр. Құтқарушылар құрбан болғандардың мәйітін жер бетіне алып шықты, қазір тергеу жүріп жатыр. Францияның шығысындағы Корсика жағалауына мұнай төгілді. Мұнай түзгені 2 тізбектің ұзындығы 35 шақырымға жуықтайды. Мамандар мұнай осы аумақтан өткен кемелерден төгілген деп болжайды. Аумақта зиянды қалдықтарды тазарту үшін жүздеген өрт сөндіруші мен сарбаз тартылды.
Ақштың батысын қуаңшылық қыспақ қалды. Қазірдің өзінде алқаптағы өсімдік атаулының 72% қурап кеткен. Әсіресе Калифорния штаты, орталық жазық және тынық мұхитының солтүстік батыс бөлігі едәуір зиян шеккен. Мамандардың айтуынша, құрғақшылыққа қыста қардың аз түсуімен осы уақытқа дейін бір тамшы жаңбыр жаумауы себеп. Жағдайға әсіресе шаруалар алаңдаулы. Су деген өте маңызды. Негізі құрғақшылық бізде жылда болады. Бірақ биылғы қуаңшылық қатты болып жатыр. Сауд Арабиясы Меккеге қажылық жасаушылар санын 60 мыңға дейін шектеді. Корольдік тек өз азаматтарына ғана қаржы тануға рұқсат берді. Оның ішінде 18 бен 65 жас аралығындағы азаматтар ғана Меккеге баралады. Шетелдіктер былтырда қажылыққа баралмаған еді. Айта кетейік, биыл мұсылманның 5-ші парызын орындау рәсімдері шілденің 17 мен 22 аралығында атқарылады. Ақтөбенің аспанын ән мен күй кернеп тұр. Шаһарда Music Fest Open Air фестивалі басталды. Орталық алаңға орнатылған сахнада елге әйгілі өнерпаздар, халық аспаптар оркестрлері мен классикалық музыка ансамбльдері өнер көрсетіп жатыр. Әдетте облыстық филармонияда немесе камералық залдарда ғана естілетін бұл әуендер Ақтөбенің орталық алаңында алғаш рет шырқалып отыр. Классика түні деп аталған концертке өнер адамдары да, сахнаны орнатқан мамандар да тыңғылықты дайындалған. Себебі ашық аспан астында әуезді әндердің орындалуы да ерекше. Дегенмен кешкілік басталған концерттің көрермені аз болмады. Сапалық қойылым ақтөбеліктердің көңілінен шықты. Көрермен негізі концертті сағынды. Ол классика болсын, ол заманауи болсын. Концертке сағынған көрермен бүгін оркестрдің орындауындағы барлық классикалық туындыларды тыңдауға келіп отыр. Назарларына қарасаңыз, жүздеріне қарасаңыз барлығы риза. Сол себептен мен бұл бастамаға тек сәттілік тілеймін. Ғазиза Жұбанова атындағы Ақтөбе облыстық филармония өнерпаздары 20-ға жуық туынды орындады. 2 сағатқа созылған концертте халық аспаптары оркестрі Құрманғазы мен Ахмет Жұбановтан бастап, Вивальди мен Чайковский, Штраустың шығармаларын ұсынды. Әлемдік деңгейде классиканы ұлтыңдайтын көрермендердің саны өте аз, бірақ біз сол деңгейге біз келдіру керекпіз. Мысалға өзіміздің классиктеріміз Құрманғазы, Қазанғаптың мысалға жырларымызды тыңдайтын көрермендердің саны әлі де аздау, бірақ біз насихаттау керекпіз. Сол себептен де халыққа жаз бойына тегін осындай концерт ұсынып жатырмыз. Ашық аспан астындағы фестиваль 2 айға созылады. Маусым мен шілденің әр сенбісінде орталық алаңда орнатылған сахнада түрлі бағыттағы концерт өткізу жоспарланған. Классикадан бастау алған мәдени шара аясында джаз бен рок, заманауи әуендер мен романстар кеші де ұйымдастырылады. Мансұр Есқожин, Айнадий Молдабеков, Болат Молдағалиев, Ақтөбе, хабар 24. Әзірге айтарымыз осы. Аман сау болыңыздар.